Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз көз, тіл көзден амансыз ба деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз әдеттегідей өзгерген жоқ, 4757, ал қала коды 872-82 екенін ұмытпаңыздар. Ендеше бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Бүгін бізде қонақта Көктал мешітінің наиб имамы Әбжәли Әбдіғаппарұлы және де психолог Айжан Әбілғалиқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді тақырыпта айта өттім, тіл көзден амансыз ба деп аталады. Жалпы көз тию дегеніміз не? Алғашқы сұрақта осыдан бастасақ. Енді көз тию деген бұл адамның бұл бұрыннан бері біздің қазақ халқында бар нәрсе ғой, негізі бар нәрсе, келе жатқан нәрсе, әлі күнге дейін нақты сыры шешілмеген, зерттелмеген нәрсе десек те болады. Зерттеуін қажет ететін нәрсе. Бұны психологияда бізде мысалы әрбір адамның өзінің энергетикалық ауқымды, яғни қоршауы болады дейді ғой, энергиясының. Энергия алмасу кезінде сол энергияның адамға басым түрде бағытталуы. Сол, мысалы, көз тию болып саналады. Бұл негізгі ғалымдардың зерттеуі бойынша, мысалы, біздің бас қыртысымызда, ми қыртысымызда кішкентай ғана біздің без болады екен. Бұл без, мысалы, көптеген кішкентай өзі 40 сантиметр болғанымен, оның өте күші, өте көп. Бұл без біздің энергетикалық саламызды, энергетикалық жағдайымыздың бәріне әсер етіп отырады екен. Бұндай бағытталған энергетиканы, мысалы, ондай күшті екен, кейбір адамдар өзінің бойында сонда энергетиканың күшті басым түрі бар екен, кейбір адамдар байқамайды. Міне осындай бағытталған энергетика таза күйінде сол адамға бағытталатын болса, ол кейбір адамдардың сол бағытталған энергияны кейбір адамдар көтере алмай қалады. Бұл көз арқылы берілетін энергияның шамадан тыс ауқымы десек те болады. Енді бізде көбінесе көз тиюмен ауыратын жас балалар. Жас балаларға неге көз тиеді деп, мысалы, анықтайтын болсақ, психологиялық жағынан қарайтын болсақ, жас балаларда көбінесе өзінің қоршауындағы энергетикасы, мысалы, әлсіз. Олардың иммунитеті де әлсіз болады. Сондықтан бұл балаларда ешқандай қорғау болмағаннан кейін адамның энергиясын алмасу кезінде қатты қабылдайды. Сол кезде балаға міндетті түрде ол денсаулығына зиянын келтіреді. Бірақ, Айжан ханым, кейбір адамдар жаңа көз тию, сөз тию дегенге сене бермейді. Бұл жай айтылған сөз деп қабылдайтындар бар. Әрине, бірінші ол адамның наным сеніміне байланысты. Наным сенім, кейбір адамдар ондай нәрсеге сенеді. Кейбіреулері сенбейді. Рахмет, Айжан ханым. Енді бүгін біздің студиямызға Иман Әбжәли мырза келіп отыр. Аға, жалпы көз тию дегенді өзіңіз түсіндіре кетсеңіз. Енді ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху, альхамдулиллахи раббил аламин, вассалату ассаляму аля хайри хулкихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин, амма баъд. Бұл енді көз тию туралы айтатын болсақ, сол адамның жаңа психолог ханым айтып кеткендей, бір адамға сұқтанып қарап, қызығып, қызғанып, бір қатты қарап, сол адамды көзінше мақтап, сөйтіп жіберген кезде, сол адам ауырып қалуы мүмкін кенеттен. Соны көтер алмай қалу мүмкін. Адамдарды көзінше мақтамаңдар деп пайғамбарымыз айтқан. Бір пайғамбарымыздың бір сахабасы ауырып қалыпты. Сонда не болды деген кезде, кеше бір сахабамен бірге отырған кезімде, сенің арқаңның терісі әдем болып кетіпті, жақсы болып кетіпті деп, ана кісі айтып еді, содан кейін мен ауырып қалдым деп айтыпты. Сонда бұл ондай сөздерді неге айтасындар? Онан қайта бәрекелді, машалла деп Алланың бір сөзін айтпайсындар ма? Сол кезде оның несі қайтып кететін еді. Адамдарды өйтіп мақтамаңдар, өйтіп бір-бірлеріңе айтпаңдар деп жаңада қайтарған. Демек көзінше мақтайтын болсақ, сөз, тіл деген өтіп кетуі мүмкін дейсіз ғой, иә?
Аллаға одан жалпы сақтану үшін не істеу керек? Біздің көрермендеріміз, біздің экран, жаңағы экранның арғы жағында отырған көрермендер барлығында осындай жаңағыдай келеңсіз жайттар болып тұрады, е? Соған не айтасыз? Қалай сақтану керек жалпы көстеме үшін? Өздеріңізге белгілі, Құран оқыған кезде «Ағузу биллахи минаш-шайтани раджим» деген сөзді айтамыз ғой. Сол «Ағузу биллахи» деген сөз «Сақтай көр мені Алла» деген сөз. Алла тағалаға сыйынам деген сөз. Неден сақтай көр? «Минаш-шайтани раджим» шайтан таспен атқыланған шайтанның жамандығынан сақтай көр деген сөз. Сөйтіп Алла тағалаға сыйынып тұру керек. Сол мені сақтай көр деп дұға оқып тұру керек. Бірдеңеден шошып қорқатын болсаңыз, Ағузу биллахи минаш-шайтани раджим десеңіз, Алла мені сақтай көр, шайтанның жамандығынан сақтай көр деп, сол шайтан малғынның азғыруы болады, қызғаныштар да солардан шығады, адамдар бір-бірін көре алмай, бір қастық жасап, дуалап, қазақша айтқанда дуалап жаңадай, сөйтіп әрекет жасауы да мүмкін, сондай-сондайлардың барлығынан сақтай көр деп Алла тағалаға сыйыну дұғасы. Енді осыған байланысты бір үлкен бір оқиға өткен біздің пайғамбарымыздың өзінің басынан. Ол кісіні де сол жаңағы мүшриктің әйелдері осы пайғамбарлығын қызғанып, осыған бір әрекет жасайықшы, осыны нетпесін деп қастық жасаған. Сол қастық жасап, пайғамбарымыздың тарағын, шашын алып, соларды түйіншекке түйіп, 12 түйін жасап, жаңадай, сөйтіп бір құрғап қаған құдықтың ішіне салып, үстін таспен бастырып саған. Сонан кейін пайғамбарымыз сол жаңағыдай дуадан кейін бір ауырып, өзін-өзі қолайсыз сезініп, төсек тартып жатып қаған. Сонан кешке жақын жатқан кезінде екі періште аяғының астында бір-бірінен сұрақ қойып атыр дейді. Мынау жатқан кісі кім деп? Бұл жатқан Мұхаммед пайғамбар дейді. Бұл неғып жатыр десе, бұл ауырып қалды, сондай-сондай бұл кісіге дуа жасалды, сондай-сондай әрекет жасалды, сол үшін бұл ауырып қалды деп. Одан кейін енді бұл қалай жазылады деген кезде, ертең таңертең Жабрилі періште Алланың бұйрығыменен екі сүре алып келеді. Фалақ, Нас деген сүре. Соны оқығаннан кейін бұл осы неден босанып, босатылып жаңадай жазылып кетеді. Деп осы жаңағы жаман дуадан сөйтіп айтқан. Соны оқыған кезде әрбір буыны босалып, сол жазылып кеткен соны оқыған кезде. Демек, көз түйден қалай сақтанамыз деген сұраққа бұл дұға көмектеседі, е? Ең бастысы сол. Аға, енді мысалы кішкентай балаларға көз түйме үшін әр түрлі жаңағы көз моншақ деп жатамыз, е? Жаңағы бас киіміне, не болмаса жаңағы бесігіне тағып қойып жатамыз, е? Маңдайына күйе жағып қояды, не болмаса мына желкесіне күйе жағып жатады. Бұл қаншалықты жаңағыдай жасалынатын жаңағыдай рас дүниелер? Ондай жасауға бола ма жалпы? Енді ол енді оның барлығы ырым. Сол жаңа адамның көзін басқа нәрсеге аудару үшін жасайтын бір нелер, әрекеттер. Ол негізі олар қорғамайды адамды. Қорғамайды. Олар қорғамайды. Бірақ олардың көзін бір аударатын бір шамалы әрекеттер. Ол сонда тек қана алдаушы бір дүние. Алдаушы бір. Соған қарай көз түсіп кетеді, мына бетіне ақ қап-қара болып тұр екен деп қараға түсіп кетеді көзі. Моншаққа түсіп көзі деген сияқты. Ол көзді былай қарай бұру тәсілі. Ал енді шын ықыласпенен біреу мақтап бір баланы, ой, балаңыз сүйкімді екен, ана балаң мынандай екен деп айтып, сол кезде сөйтіп кететін болса, ол ауырып қалуы мүмкін. Жаңағы айтқандай сол. Аға, енді ондай дүниелер жаңағы тек алдамшы нәрсе болса, біз кішкентай балаларды қалай қорғаймыз? Енді кішкентай балаларды сол басында 40-ына дейін ешкімге көрсетпеген өте әлсіз уақытысында жаңағыдай. Онан кейін өскеннен кейін де мысалға бала деген сүйкімді болады, сөзде сүйкімді болады, өзде сүйкімді болады. Сондықтан да ондайды көрген кезде өздеріңді өздерің ұстаңдар. Жақсы жаңағыдай сөздерді айтпаңдар. Назарларыңды қатты өткізбеңдер деп пайғамбарымыз тыйым салған негізі. Машалла, субханалла, альхамдулилла, баракалла деген бір жақсы Алланың сөздерін ғана айтып,
қоя қою керек болды. Енді Айшан ханым, сізге сауал қойғым келіп отыр. Жалпы енді жаңағы көз тию, сөз тию, тіл тию деп айтып жатамыз. Оның өзі бір жаңағы өзіңіз бір айттыңыз, бір энергетика адамның несіндегі бойындағы. Енді айтыңызшы, психологиялық тұрғыда ондай дүниелерден қалай сақтануымызға болады? Енді ондай нәрсені, мысалы, кейбір адам өзі жаңа айттың ғой, сондай күш бар екенін, бойында сондай энергетиканың көп мөлшерде бар екенін кейбір адам білмейді дедік. Енді, бірақ мысалы, ол күш әрбір адамның бойында бар. Бәрінде бар болғанымен, ол әркім әртүрлі, мысалы, кейбір адам оны жақын қабылдайды, мысалы, көз тиген адам, кейбіреулері ондай нәрсеге сенбеуі мүмкін. Сенбесе ол адамға сөзде көзде көздесе жеңіл өткізуі мүмкін, бірақ қатты бір әсер алып, ондай не де қалмайды. Содан кейін кейбір адамдар болады, мысалы, самовнушение дейді ғой, өзіне бой алдыру, яғни сондай нәрсеге мен жақынмын, сонда тип қалуы мүмкін. Үнемі соны ойлайды. Мен балама көз тип кетуі мүмкін, не болмаса мен мынау малыма бірден кеме деген сияқты ол тек қана адам баласына ғана емес қой, бұл жерде малға да, өсімдіктерге де көз тиюі мүмкін. Гүлді де жақсы бір сондай бір тамсанып айтатын болса, тіпті бір заттардың өзі де жаңағыдай, сынып қалуы мүмкін, қатты ұнап жатса. Сондай нәрселерде мысалы адам өзің біліп тұрсың ғой, соған тамсанып тұрғаныңды, соған қызығып тұрғаныңды, сол кезде өзіңнің эмоцияңды қатты оған ондай нәрсеге көп бұра бермеу керек. Яғни, сыртқа шығармау керек. Ішкі таңданысыңды өзің де сақтауға тырысу керек. Міне сондай жолдарменен, мысалы, сен көз тиюден, мысалы, өзіңнің көзіңнің тиюінен сақтауға болады. Әрбір адам өзінен бастау керек дейді ғой. Енді рахмет Айжан ханым. Қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыз тіл көзден амансыз ба деп аталады. Хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау асуға күтудеміз. Ал дәл қазір бейнесюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Қазақ халқы ежелден нәрестеге, сұлу бой жеткенге, жүйрік атқа, тіпті зәулім үйі мен атаға бұройына көстеді деп, алдымен тіл көзден сақта деп Алладан дұға тілеген. Біз бұдан көз тию, тіл тию, сұқ өту, ашқыру деген сөздердің негізсіз еместігін аңғарамыз. Осылайша көзге сұлу көрінетін байлығын көлденең сұқтан тығып ұстау еліміздің жазылмаған заңын айналды. Халқымыз көзі немесе тілі бар адамдарды айтпай танып, одан сақтанудың түрлі амал тәсілдерін меңгерген. Ең бастысы, ата-бабаларымыз қандай жағдай болсын, көз бен тіл тиюдің алдын алып, оны қайтаруға әрекет етіп отырған. Себебі көз тиген сәби немесе адам міндетті түрде ауыр жағдайға ұшырайды деп сенген. Сол үшін әжелеріміз келген адамның назарын бірден сәбиге емес, өзіне аударатын сан түрлі жылтырақ заттарды нәрестенің бесігіне іліп қоюды дағдыға айналдырған. Көз бен тілді қайтару үшін ашылап дұға оқыған. Тіпті қазақта «қатарыңның алды болма, көз тиет, арты болма, сөз тиет» дейді. Халық айтса, қалт айтпайтынын ескерсек, тілден де, көзден де, сөзден де сақтанып жүрген абзал. Хабарымызды одан әрі жалғастырсақ, ағайынды сюжетті көрдік, жалпы ашылау деген бар бізде қазақта. Жаңағы бала шырылдап, жылап қоймай жатса, үлкен апаларға апарып жатамыз. Не болмаса, өзіміздің бұрын апаларымыздан көрген дүниені қайталаймыз. Мысалы, сырынкемен аластап, оттан барлық бәле жала қорқат деп жатады, тұзбен аластап жатамыз, нанмен аластап жатамыз. Осы қаншалықты дұрыс? Енді жаңағыдай нан мен тұз бен от пен деген нәрселердің барлығы бұл енді ырым. Ол ырым, ол көңіліңіз қалап тұрса жасай беруге болады. Жоқ, жасауға керек жоқ ондай жасап. Керек жоқ ондай жасап. Ол жаңағы көзді нені кетірмейді. Ол адамның көңіліне ол байланысты. Ал енді негізі көзді кетіретін жаңағы аштау деп айттыңыз ғой. Сол кезде біз Алла Тағаладан пана сұрап, дұға оқып, бір Алладан сұрауымыз керек қой, не болса да. Бір Алланың қолында бәрі. Алла қорғайтын Алла, өзі жаратқан Алла, өзің жар бола көр деп дұғасын оқып, айтқан Фалақ Нас сүресін оқып, ең алдымен оқыған кезде өздеріңіз білесіздер Фатиха сүресін, соны оқу керек. Екінші Ихлас сүресін оқып, үш рет оқу керек. Сонан кейін Фалақ Нас сүресін оқу керек. Жатарда ұйықтаған кезде де, таңертең тұрғаннан кейін де осы сүрелерді оқып, адам өзіне жаңадай
алақанына дем салып, соны бүкіл денесіне сүртіп қойған. Хазіреті Айша анамыз жатарында өсіп дем салып, қолының жеткен жеріне дейін барлық жеріне жағып, оң жаққа қарап, ұйықтап, сөйтіп жаңадай ұйықтайтын болған. Аға, рахмет, енді бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Қабылдап алсақ, сәлематсыз ба, көрермен? Тікелей байланыста сіз тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы кеш. Сәлематсыз ба? Тілгөз тиюге байланысты хабар өтіп жатыр екен. Мен ағамызға сұрақ қояйын деп едім. Жақсы. Осы жалпы айтып жатырсыздар ғой, жаңағы біреуге мақтап, жаңағы жылы сөздер айтып, мысалы, кішкентай балаға мейірлене қарап отырсақ, мысалы, тілгөз тиіп кетуі мүмкін деп. Ал осы жаңағы жалпы балаларға, үлкен кісілерге тілгөз тисе, оның қандай белгілері болады? Сондай ақ осы жаңағы Фатиха ықылас сүрелерін оқу керек деп айтып жатырсыз. Одан бөлек тілгөзден сақтанудың қандай амал тәсілдері бар? Мысалы, садақа беру осы тілгөзден сақтай ма? Рахмет, көрермен, өзіңіз таныстыра өтпейсіз бе? Үзіліп кеткен сияқты. Енді садақа беру деген нәрсе, бұл сауапты іс. Садақа берген адамның сауабы қабыл етпей қойылмайды деген бір сөз бар. Сондықтан да ол бір қайтпайтын бір жақсылық. Бұл есесі тек қана Алла Тағаладан қайтатын нәрсе. Бірақ ол нәрсе тілкөзден сақтайды деген сөз жоқ. Тілкөзден сақтану үшін жаңағы айтқан сол Фатиха сүресін оқу керек. Оның қандай белгілері бар деп жаңа сұрады ғой, сұраққа жауап берейін. Оның белгілері адам денесі құрсады, ұйқы баса беретін болады, есіне беретін болады. Бір керіліп, денесі құрсып, ұйқы басып, басын көтерамай, қабағы тырысып, жаңадай, сондай бір орысша айтқанда жаңадай жаман энергетика бойында тұрған кезде сондай белгілі болып қалады өзі. Ешқандай іштемеге зауқы болмайды, ұйқысы да мазасыз кетеді, ұйқысыздық пайда болады, сосын өзіне өзі қорқа беретін пайда болады. Оны дер кезінде шығармаса, сол жаңағы бойында қорқынышпен, сондай жаңағы көз тию жылдар бойы жалғасып жүре беруге бола ма? Жоғайде ол адамға жаңағыдай? Енді тазаланып, соның тазалаудың жолдарын жаңағыдай оқып, дем салып, оқып, сөйтіп қойуға болады. Сондай-сондай әрекеттерін жасамаса, адам олмен жүре беруге болмайды. Не болады? Сол енді сол әлсіздік болып, ешқандай зауқы болмайды іштемеге. Сөйтіп адам әлсіреп кетеді. Рахмет аға. Енді Айжан ханым, жалпы көз тию көремаушылық дертінен туындайтын сырқат деп айтып жатырмыз, иә, бағанадан бері. Жалпы айтыңызшы, психологиялық тұрғыда не істеу керек? Бұндай дүниеден қалай арылу керек? Мысалы, қазір көбісі адамдардың барлығы дейікші, иә, жаңағыдай психологқа жүгінеді. Қандай жағдай болмасын, мысалы, жаңағы бойында қорқыныш болса да, иә, психологқа барып қалай арылуға болады деген сияқты сауалдар қойып жатады өздеріңізге, иә. Өзіңіз айта өтсеңіз. Енді жаңағы не істеуге болады? Көре алмаушылық деген енді адамның ең бірінші өзіне деген көңілі толмау деп ойлаймын. Көре алмау. Яғни екінші бір адамды өзінен асыра көру түсінік бойынша. Яғни ол адамның өзіне деген өзіндік бағалауы төмен адамның өзіндік бағасын көтеру бойынша ғана жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Мысалы болады, кейбір адамдар мысалы дүниеге қызыққан, дүниесі мол адамдарға қызығып мысалы көре алмаушылық болуы мүмкін. Енді ол әркімнің өзінің жағдайына байланысты деп ойлаймын. Себебі ондай нәрсені адам ең бірінші өзімен күресу керек, өзінен бастау керек. Сондықтан өзіне көп, өзін-өзі көп жағынан, өзін-өзі өсіру жағына көп мән бергені дұрыс деп ойлаймын. Сізге жүгіне ме осындай көз тиді жаңағыдай? Не істеу керек, өз-өзімен қалай жұмыс жасау керек деген сияқты? Енді көз тиюге байланысты бізге ешқандай жүгінген емес осы уақытқа дейін. Бірақ негізі көз тиюді жаңа айттым ғой, жақын бір энергетикалық аура адамның био өрісі әлсіреп кеткен кезде, не болмаса адамның қандай да бір қиындық көріп жүріп өзіне көп жағдайда меған осындай болып қалуы мүмкін ау деген сияқты қорқыныштан да болуы мүмкін мысалы.
міне осындай жағдайда адамның өзімен көп жұмыс жасауға біз тырысамыз. Адамның өзін шақырып, жеке әңгімеге шақырып, әртүрлі нелерді жасап, мысалы, терапияларды өткізіп, тіптен бізден көмегіміз қажет етпеген жағдайда, мысалы, психотерапевтке басқа бір дәрігерлерге жүгінуге шақырамыз. Енді Айжан ханым, айтыңызшы, жалпы үнемі жаңағы қорқып жүретін, бойында қорқынышы бар адамдар ең бірінші неден бастау керек, не істеу керек? Енді өзін ең бірінші тағы да өзімен жұмыс жасау керек. Бұл жерде адамның өзіне бірінші өзі көмектеспесе, сырттан көмек ешқандай көмектеспейді. Сондықтан ең бірінші қорқынышты жеңу техникаларын өзі пайдалану керек. Мысалы, ондай жағдайда ең бірінші адамға сенім беретін отбасындағы мүшелері, айналасындағы адамдар. Мысалы, соматика дейміз ғой, кішкентай кезінен баланың өзінде қандай да бір жағдай қалыптасып, баланың ата-анасынан ешқандай бір мақтау, мадақтау, не болмаса қандай да бір жақсы нәрсе жасалған ісіне сондай қолдау ештеме білдірмеген балада, мысалы, өзіне деген көңіл толмаушылық, өзіне деген сенімсіздік сондай қалыптасады. Міне осындай жағдайда айналасындағы адамдар көп жағдайда қолдау білдіріп, ол адамның қасында өзінің бар екендерін білдіріп, қандай жағдай болмасын, қасынан табылатынын білдіретін болса, ол адамда өзіне деген сенім қалыптасады. Не болса мақтаған кезде де, жай баланы біз мақтаған кездің өзінде. Айжан ханым, рахмет, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші, бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, саламатсыз ба, барлықтарыңызға амандық тілеймін. Саламатсыз ба? Мына қазақ қырығымы ғой, көз. Негізі қазақ қалуы адам естілмей тұр, Ғали апай, даусыңыз. Адамның ойы таза болсын, ешқандай көз келмейді. Демек, адамның өзіне байланысты? Өзіне байланысты, ойы таза болса. Өзіңіз көз тиюге сенбейсіз? Мен онша сеніп келмеймін, қазақтың бірігім. Себебі неде екен? Себебі енді адам өзі іштен ұялмаса, іштегі мән бермесе, іштеме болмайтын сияқты ма. Ал енді жаңағы кішкентай балалар көпшілікке жаңағы шығаратын жағдайлар болып қалады, иә, тойға барамыз, қонаққа барамыз дегендей. Ол кезде бала мысалы түнімен шырылдап, ұйықтамай жатады, иә. Ондай кезде біз енді көз тиіп қалды, не болса тіл тиіп қалды, осылай жаңағы кімге ұқсағанын айтып жатады, иә. Ол енді қазақтың бір ғой, мысалы адам күтіп жатады. Есті. Үйде енді ауылды жерде ашып жүгіреді. Алада суық жер соғып, жаңбыр тиіп тұрады. Енді суық тиіп қалса, одар ойлайды, келген қонақтың көзі тиіп. Енді суық тиіп демейді. Түсінікті. Рахмет, Ғали апай, пікіріңізге. Алғыс білдіреміз сізге хабарласқаныңызға. Аға, сізден сұрағым келіп отыр. Жалпы көз тиді, сөз тиді, тіл тиді деп кішкентай балаларын тіпті үлкендердің өзіне жаңағыдай осындай тіл тиді деп бақсы балгерлерге барып жатады. Бұл қаншалықты дұрыс? Біздің шариғатта балгер деген нәрсені айтып тұрсыз ғой. Осыны шариғатта тыйым салған. Өзіңіз көресіз, жолда карта ашу отырады, құмалақ ашу отырады дейді қазақша. Осылардың бәрі шариғатта тыйым салынған нәрсе. Болашақ нәрсені, болашақты болжау бір Алланың қолында. Сондықтан да сіз оларға барып, алданып, өзіңізге басқа бір ой пайда болдырып, өзіңізге бір істейтін жұмыс қалай екендігін соларда нұсқау алып, ол адамның өзінің жаңағыдай әлсіздігі. Бірақ жаңағыдай естіп жатамыз, иә, мен осы бақсыға барып қаннан кейін жаңағыдай, иә, не болмаса емшіге. Осы маған ол көз тиді, соны қайтарды деп жатады, иә. Кәдімгідей мен айықтым, сауықтым деген адамдарды жиі кездестіреміз ғой енді қазіргі қоғамда. Ондай кісілерге сондай бір жақсы жаңағыдай жақсы кісілер болса, жаңағыдай тек қана Құран оқып, Алла Тағаладан жақсылық тілеп, сөйтіп дұға менен оқып, жаңағыдай сөйтіп жасайтын жақсы кісілер болса, онда болады. Сөйтіп жаңағыдай аштап қойып, жаңағыдай көз тілдердің несін шығарып қойса болады.
нанам сенімге. Я одан кейін мысалы жаңада хабарға дайындалу барысында айтып кетті, я үлкен апаларымыз ашылап жатады деп, я кәдімгідей, егер де сіз де айтып кеттіңіз, көз тиюдің бірден бір белгілері есінеу деп айтып кеттіңіз, я. Қазір бұл сұраққа әлі ораламыз, аға, бізге хабарласқан көрермен бар екен, біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі Раушан апа хабарласып жатыр екен. Саламатсыз ба, Раушан апа? Қайырлы кеш, саламатсыз ба? Жатырам отамда бүгін студияға имам келіп отыр екен, сол кісіге мен сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Анау Фатиха сүресін, Нас сүресін, Фалах сүресін, сонымен Ықылас сүресін жаңа тілкөзге оқиды деп жатырсыз. Сонымен Ясин деген сүре бар, соны қай неге оқуға болады? Сонымен екінші сұрағым, мына тілкөзді, тілкөз деген баланы мен өмірде көрдім. Дәрігерлерге апарып, былай-былай системасын қойып, емдеп, неғылғының шамалары келмей, дәрігерлердің өздері айтқан. Жаңағы молдаларға, жаңағындай не оқитын емшілер ма, соларға апарып, емдет деген оқты, жаңағы содан жаңа бала орнына келген. Сонымен мына тіл көз деген оқты, ана тіл көз өтіп кетеді екенде, ол емнен айыққанша ана өліп кетуі мүмкін. Сонымен ана арқа жақтан қап-қара дақтар шығады екен, тіл көз деген балаларды. Сондықтан да сіз сондай ана молдалардың, емшілердің жаңағындай емдейтіне, дұғамен дем салып неткеніне сенесіз ба? Сонымен сол емшілерге көз қарасыңыз қалай? Мына имамдар емшілерге өте қарсы, сонымен дәрігерлерді өте қарсы. Өзінің қолдарынан келмейді, бірақ енді соның бәрін халыққа айту керек, екі жақ бірдей ымыраласып, жаңа емдеген дұрыс деп мен ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Енді дұрыс сұрап отырған жаңағы сұрағы. Халық не істерін білмейді, дәрігерге барса былай айтады, жаңағы имамдар былай айтады, енді әрбір шыны керек жаңағыдай бас қатту деп жатады ғой, не істеу керек екен білмей жатады. Дәл қазір қымбатты көрермен бізде жарнама, жарнамадан кейін міндетті түрде Раушан апайдың сұрақтарына жауап береміз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал! Дерттің шипасын дәстүрден ал! Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Аға, жаңа хабарласқан көрерменнің сауалдарына жауап бере кетсеңіз. Ол апайдың сұрақтарының өзі өте тұжырымды, орынды сұрақ қойды. Жаңа алдында сіз айтып кеттіңіз ғой, бақсы, балгер деген сөздерді. Біз соларға қарсымыз. Оларға қарсы жаңа айтып кеттім ғой, Құранда айтылған тыйым бар. Бал ашу, қазіргі тілімен айтқан кезде жұлдызнама деген бар ғой, соларға да сену бұл ислам дінінде дұрыс емес. Енді жаңа кісінің сұрақ қойған сұрағына айтып кететін болсақ,
Ясин сүрөсүн оқу деген болады. Бұл Құранның жүрегі, әрбір нәрсенің бір жүрегі бар дейді, Құранның жүрегі Ясин дейді. Демек, жүрек деген сөз, сол жүрек өте үлкен рөл атқаратын орган деген сөз. Сол Ясин сүрөсі, мына Құранның ішіндегі өте киелі сүрөсі. Енді осы сүрелерді оқып, жаңа тәтеміз айтып кетті ғой сұрағында. Молдалар кейгізді қарсы болады деп. Жоқ, олай емес, біз өзіміз соны оқып, сондай адамдар бізге де келеді, хабарласады, сондай бір көз тиіп қабеді, бір сіз дем сап қоясыз ба деп. Сол кезде дем салынып, сол Құраннан сол кісілерге дұға оқылады. Сол кезде ол кісілер жақсы болып кеткенін өзіміз көреміз, иншалла. Сондықтан да ол болады ондай оқуға. Ясин сүресінде оқимыз толық. Демек, жаңағыдай, тек қана көз түйу, сөз түйу дегендер дұғамен ғана кетеді дейсіз ғой, ешқандай жаңағы тұзбен, сіріңкемен аластағы деп жатамыз, оның барлығы бекер сияқты. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдасақ. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, сіз тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба. Алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Саламатсыз ба? Уалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мына имам ағамызға бір, енді қазіргі қоғамдағы болмыс турасынан бір толықтыру жасап берсем қалай дейсіздер? Жақсы, жақсы, тыңдап отырмыз. Қазіргі заманда мына қастандық, бір-бірін дуалау, сондай нәрселер қоғамдағы ортада өте көп қой. Әсіресе мына бізде қазақ бауырларымыздың ортасында өте жастардың арасында асқынып бара жатыр. Оның себебі менің енді өзім тікелей көзқарасым, қазіргі заманда бізде Қазақстан дүниежүзі бойынша ажырасудан 6-шы орында тұрды. Яғни 10 адамның 4-ші ажырасты деген сөз бізде Қазақстанда былайшылап айтқанда. Соның да әсері осы тікелей қастандыққа, көреалмаушылыққа, дұға жасауға айналып келетін сияқты. Соған аға, көз тиюдің өзі осы қастандық, дуалау дегенмен байланысты ма? Иә, сол байланысты. Тікелей сол байланысты деп отырмын. Менің өз жеке түсінігім. Енді оған имам ағамыз толықтырып жасап көрсе, қалай дейсіздер? Өзіңізді таныстыра өтіңіз. Аты жөніңіз кім? Қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен осы Алматы облысынан, Жамбыл ауданынан. Рахмет хабарласқаныңызға. Жақсы. Аға, енді өзіңіз түсіндіре кетсеңіз, қастандық жасау, дуалау деген бар. Бағана сөзіміздің басында әзіретті пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссаламның өзіне осы қастандықтың жасалғанын туралы айттық қой. Сол кісінің өзі де ауырып қалған ғой. Сондықтан да ол ондай нәрсе жасау деген нәрсенің өзі де бар. Ол енді барлық адамдар оның әрекетіне әсер етуі мүмкін. Иә, енді жаңағыдай айтып жатыр ғой, біреу бір сондай бір жасағыш адамға барып, сол бір әрекет жасап, бір адамға бір қастандық жасаңызшы деп ұйымдастырып барады ғой. Аға, көз тиюдің өзі қастандық жасау ма сонда? Иә, ол енді өзінің эмоциясын, өзінің жақсы көргендігін ұстай алмай қалып, жаңағыдай мақтап жіберіп айтуы деген сөз. Ол ана ой жамандық ой болмауы да мүмкін ол. Бірақ ықыласы кетіп қалады адамның. Көзі тиіп қалады сол кезде. Ал енді мынау әдейілеп жасаған қастықты айтып отыр мына кісі. Сұрағы, адамдар бір-біріне сондай бір дуа жасайды, сондай бір жаман әрекеттер жасатады біреулерге, мысалға. Соны айтып жатыр. Енді бұның жауабын айтатын болсақ, дуалау деген нәрсе, бұл ислам дінінде тыйым салған нәрсе. Бұл харам деп айтамыз ғой, тыйым салған нәрсе. Оны жасатқан адамда, жасаған адамда діннен шығады. Кәфір болады деген сөз. Ол Алла Тағаланың жүзін көрмейді. Олар ондай әрекет жасайтындар тозақтың түбіне баратын адамдардың біреуі есептеледі. Біздің шариғатта үлкен күнә болып есептеледі. Сондықтан бір-бірлеріңізге ондай әрекет жасап, қызғаныш жасап, ырымдатып, жаңағыдай біреуге барып оқытып деген әрекеттер жасау, бұл ислам дінінде тыйым салынған нәрсе. Оған ешқашан да бармаңыздар ондай. Қызғаншақтық болмайды дейсіз. Қызғаншақтықтан туады ғой енді соның барлығы. Көре алмастықтан туады. Бізге тағы да байланысқа шыққан көрермен бар екен, өз ойымен бөлісемін дейді. Саламатсыз ба?
Айгерім, бүгінгі тақырыпқа байланысты сауал бар ма сізде? Көз түйуге жалпы сенесіз бе? Көз түйуге жалпы сенемін, бірақ енді жаңа тақырыптың кішкене ауытқып кеттім, ренжімеңіздер. Иә, енді рахмет хабарласқаныңызға. Аға, бұл сұраққа жауап бермесеңіз де болады, өйткені біздің бүгінгі тақырыпқа сай емес сауал қойып жатыр, көрермен ренжімейді деген ойдамыз әрине. Барлық мешіттерде білікті мамандар отыр. Діни басқарманың несінен өткен, сараптамасынан өткен, оқыған азаматтары отыр. Олардың барлықтары біздің жаңағыдай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұстанатын жолы, Ахлис Сүнна уа жамағат, имам Ағзам Абу Ханифаның жолы, біздің ақидамыз жаңағыдай имам Матруди, имам Ашқари деген имамдардың ақидасы, сенім наным мектебінен біз дәріс аламыз. Соның барлығын уағыздап, үйретіп келген адамдарға дұрыс нұсқауларын берудеміз. Әрбір мешітті сөйтіп жұмыс жасап жатыр қазіргі уақытта. Енді Айжан ханымға сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы осы негізінен көз бен тіл энергетикалық жағынан қорғалмаған және әлсіз қорғалған адамдарға көбінесе тиіп жатады дейді. Осы жөнінде айта кетіңіз толығырақ. Қорғалмаған адамдарға тиеді. Себебі, мысалы, адам өзі күшті болатын болса, энергиясы мол адам болатын болса, ол ештеңкені елемейді, ондай адам көз тиеді алмаған деп те мүмкін, ойламауы да мүмкін. Ал жаңа ең бірінші әлсіз адам дейтін, жаңа баланы айттым ғой, кішкентай балаға бірінші тиеді деп. Себебі ол балалар ешқандай қорғалмаған. Ол баланың био өрісі ешқандай қорғауда жоқ, сондықтан бала тез қабылдайды. Негізі көз жанары бұл энергияның алмасуы ғой. Энергияның алмасуы болғаннан кейін ол жағымды көз қарас болуы мүмкін, жағымсыз көз қарас болуы мүмкін. Енді Айжан ханым, сонда балалар ғана емес, мысалы, әдемі қыздарға да көз тиіп жатады, не болмаса жаңағы жақсы сөйлеуіне мүмкін бір адамның, бір адамның киінген киімі мүмкін, бәрібір де сол адамға барып жаңағы тиіп жатады. Демек ешқандай жаңағы адамның энергетикасына байланысты болмай қалмай ма осындай? Жоқ, бұл жерде қарап тұрсаңыз, енді сұлу адамның өзінде де, любой адамда ол әдемі болсын, ол кішкентай бала болсын, оны қорғап тұратын аура дейміз ғой, биоэнергетика, сол жағы әлсіз болса ғана ол адам, не болмаса өзіне самовнушение дейді ғой, яғни өзіне өз бейімдеу. Сондай жағдай болса ғана ол адам қабылдайды. Мен мысалы ауырып қалдым, мен анау маған тесіліп қарап еді деген сияқты. Ойламау керек ондай нәрсені. Егерде ол түйсікке қабылдаудың түйсігіне байланысты ол адамның. Яғни ондай жағдайда ең бірінші адам өзі ондай нәрсені іштеңкені ойламайтын болса, жаңаға бір апайымыз айтып кетті, ойы дұрыс болса, яғни ойы дұрыс болса, ондай нәрсе маған болады ау, не болмаса ондай менде бар ау деген сияқты ешқандай не болмайды. Түсінікті. Рахмет, Айжан ханым. Дәл қазір кезек бейне сюжетке келді. Экранға назар аударсақ. Көз түю. Бұл сөздің адам тағдырына әсер етеді дегенге сену қиын. Себебі адам болған соң ауырасың, шаршайсың. Ал мұндай белгілерді көріп, көпшілік көз түйді деп топшылайды. Бұл болжам қате болуы мүмкін ғой. Аурудан арыламыз деп бақсы балгердің көмегіне жүгінетініміз тағы бар. Сонда мұның алдын алу үшін не істеуіміз керек? Адамның санасын компьютерге теңеп жатамыз. Оған қандай программа орнатылатыны да адамның өзіне байланысты емес пе? Мысалы, күнделікті өмірде кейбір адамдар өздеріне біреудің қадала қарап, зер салғанын сезіп күтіктенсе, енді біреулер айналасындағы адамдардың сұқ көздерін тіпті байқамайды екен. Мамандардың пікірінше, көз сезіктенген адамға тез тиеді деседі, ал алаңсыз жүрген адамға көпшілігінде көз тимейді екен. Демек, көздің тию немесе тимеуі адамның өзіне ішкі қабылдау түйсігіне байланысты болса керек.
хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Қымбатты көрермендер, бүгінгі тақырыбымыз тіл көзден амансыз ба деп аталады. Хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз әдеттегідей экранның төменгі жағында жазылып тұр. Өзгерген жоқ, бізге хабарласыңыздар, қоңырау күтудеміз. Аға, енді сюжетте айтылғандай, расымен де жаңағы маған көз тиеді ау деп ойлайтын адамдарға көз тие ме? Жоқ, әлде ол оған байланысты емес па мүлде? Енді өзіңіз содан қорқып, сезіктеніп, кіп алып жаңадай. Сөйтіп жүретін болсаңыз, өзіңізге со жаман жаңағыдай тілеп алады. Иә, тілеп алғандай болып, өзіңіз сұрап алғандай боласыз. Сенімсіздік, әлсіздік, өзіне өзі сенімсіздік, қорқақтық, сондай нәрселерді қолданбау керек. Өзіне өзі нық қадам қойып, іштемеден сезіктенбей, Аллаға тәуекел деп, үйден шыққан кездегі оқылатын дұға деген кезде, бисмиллахи Аллаха тәуекелту дейді. Үйден шыққан кезде Алланың атымен Алла Тағалаға тәуекел еттім. Алла Тағалаға мен өзімді тапсырдым. Алла Тағала мен жолымды болдыра көр. Бәле жерлерден сақтай көр мені деген ниет қой енді ойдағыңыз. Сондықтан да үйге кірген кезде ассаламу алейкум деп Алланың атын айтып, сәлем беріп, сөйтіп дауысыңызды шығарып Алланың атын айтқан кезде үйдегі жаман нәрселер болмайды дейді. Сондықтан да үйге шыққан кезде, кірген кезде оң аяқпен кіру керек, шыққан кезде сол аяқпен шығу керек дейді. Сондай өздерінің несі тәртіптері бар, дұғалары бар айтатын мысаға. Аға, енді көбінесе қазір енді жаңада айтып кеттік, бақсы балгерлерге барып жатады адамдар деп. Енді қазір, мысалы, кішкентай балаларға көз тиді десек, мешітке апарып жатады, дем салдырып жатады, жаңағыдай дұға оқытып жатады, енді. Мысалы, баланың бойынан көз тиген байқай сала жаңағы апарсақ, ол жаңағы айттыңыз, тез қайтып жіберуге болады, көздейді шығарып жіберуге болады деп. Ал егерде оны кейде байқамайтын кездер болған жағдайда? Енді... Бұрынғы уақытта бір ауыршаң, бір қарындасымыз болып келеді енді. Ол кезде мен де сол дінді ұстап, оқи алатын уақытым енді негізі. Содан жаңа қыз поликлиникадан шықпайды, ауыршаң екен өзі. Содан мына қыз осы ауыршаң болды деп тәтемнің қызы ғой енді. Деп апамыз айтып отырды. Біз сол үйге қонақ болып барғанмын. Сосын ойымда не жоқ жаңадай. Әкеңші бір дем салып бір нетіп қояйын дедім, оқып жамалы. Соны оқып, дем салып жаңадай, жақсылап ықыласымен оқып жаңа кісіге дем салып, қыз кішкентай қызға. Сөйткеннен кейін жаңағы қолма қол жаңағы оқып болғаннан кейін орнынан секіріп ойнап жаңағыдай. Сөйтіп көңілі көтеріліп, сөйтіп кеткенін байқадық жаңа. Содан кейін біраз уақыттан кейін хабарласты ғой енді апамыз. Сол қыз дейді, 11-ші класс бітіргенше поликлиниканың есігін көрген жоқ дейді. Анау бір ауырасы бір нетіп жаңадай өзі сөйтіп бір көз тигіп қалғанын ау дейін бұрын кішкентай кезінен бастап. Сонымен 5-6-ға келгенше ол ауыра береді, ауыра береді, ауыра береді, сонымен жаңағыдай сөйтіп жүре береді мысалы. Аға, енді мысалы көз тимесе де дем салып жаңағыдай дұға оқыту деген қаншалықты дұрыс? Ол енді не ғой? Одан қорғаныс жасап, Алла Тағалаға сыйынып, айттым ғой, ағузу биллахи деген сөз. Құлағызу біреу біл фалақ, құлағызу біреу біл нас деген сөз, осы сақтану, сыйыну дұғалары негізі. Керісінше алдын ала қорғану, алдын ала қорғану, сақтану, осыларды жасап, адам қорғанып, Аллаға сыйынып жүретін болса, ол адамға іштеме тимейді. Аға, енді тіпті адамдардан да жаңағыдай жануарларға көз тиіп жатады. Бірден жаңағы қызыға қарасақ, мысалы, жаңағы түйе болсын, жылқы болсын, оның өзі жаңағы ауырып қалады деп жатады. Енді қымбатты көрермендер, біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Хабарымызды қорытындыласақ, сізден бір-екі ауыз сөз, қысқа да нұсқа, одан кейін ағаға сөз берсек. Енді көз тиеді ау деген адамда қорқыныш болмау керек. Ойламаңыздар дейсіз ғой, әр адам өзінің ойын жөндеу керек деп ойлаймын. Жақсы нәрсені ғана ойлауға тырысу керек, жақсы нәрсені ғана мақсат қою керек. Барлық нәрсе, мысалы, адамның ойынан таралғаннан кейін, ол сенде болмаса да міндетті түрде сенің қалауың болса, ол міндетті түрде орындалады дейді. Рахмет, Айжан ханым. Аға, қысқа да нұсқа қорытындыласақ.
енді бір Аллаға сыйынып, барлық істеріңізге Алладан қолдау сұрап, сөйтіп жүрсеңіздер, Алла Тағала сіздерді сақтайды. Бәрі Алланың қолында. Сондықтан да сол Алла Тағаладан сыйынып, дұға қылып, тілеп жүрейік. Бір-бірімізге тек қана жақсылық ойлайық, қызғаныш жасамайық. Бір жақсы бір нәрсені көріп қала қойсақ жаңағыдай. Субхан Алла, Маш Алла, Алхамдулилла деген бір Алла Тағаланың атын сөздерін айтып, сөйтіп жаңағы басқа нәрсеге ойымызды аударып жіберейік. Рахмет сіздер, бүгін уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Тек аман саулықта жүздесейік.